Президенттікке кандидат Нұрсұлтан Назарбаевтың қоғамдық штабы осы аптада Алматы, оңтүстік Қазақстан және Қызылорда облыстарында болды. Ауқымды шаралар өткізді. Тұрмысы берекеден өрілген тұтас елді елбасын қолдауға шақырды. Қоғамдық штаб мүшелерінің осы апта ішінде атқарған жұмыстар жайлы. Әсем Изатқызы. Елбасы ұсынған 5 институционалды реформа ел дамуының кепілі. Алматы облысының тұрғындары мемлекет басшысының жаңа міндеттері жаңа жетістіктерге жетелейтіндігіне сенімді. Облыстың даму қарқынын сөз еткенде алдымен жыл сайын артып жатқан халық санын айта кеткен жөн болар. Үлкені бар, кішісі бар, бас аяғы 2 миллион адам. Жетісулықтар бірнеше мың адамның басын қосқан форумда саясатымыздың тұрақты экономикамыздың қуатты болуы үшін ұлт көшбасшысына дауыс беретіндіктерін жеткізді. Осыдан бірнеше жыл бұрын қызыл ағаштықтар үлкен нәубет құшағына енген болатын. Бірақ біздің сол қайғылы күндерде біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ауыл тұрғындарымен бірге болып жарқын күнге жеткізді. Осындай біздің бақытты өмірімізде өзінің қолтаңбасы бар дана қолбасшымызды біз қашанда қолдап дауыс беруге шақырамын ағайын. Түйе тізген керуеннің орнына заманауи транспорттық инфрақұрылым. Нұрсұлтан Назарбаев пен Си Цзиньпин арасында келісім нәтижесінде Қазақстан мен Қытай ұлы жібек жолын қайта жандандыруды қолға алды. Елбасы тапсырмасымен өңірде Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймақ құрылды. Елбасымыз ұсынған ғажайып жобалардың арқасында дәл осы порт қасиетті қазақ жерін шығысында тынық мұхитқа, батысында батыс Еуропа арқылы Атлант мұхитына, темір жол арқылы Маңғыстау, Иран, Парсы шығанағы, Араб теңізі арқылы Үнді мұхитына жалғайтын болады. Осылайша қазақ жерінің бабаларымыз армандаған қасиетті жобалар дәл осы арадан басталады. Нағыз нұрлы жол деген осы болады ағайын. Бұдан кейін үгіт насихат керуені Жамбыл облысына жол тартты. Штаб мүшелерімен жүздескен жергілікті жұрт елбасымен дамудың даңғыл жолындағы жаңа белестерді бағындырамыз деді. Бүтіндей аймақтың ахуалына тоқталсақ, жаңа 5 жылдық аясында құны 500 миллиард теңге болатын 26 кәсіпорынның құрылысы қарқын алмақ. Абайды абай еткен Құнанбай, ал атын шығарған Мұхтар Әуезов, ал Қазақстанды Қазақстан еткен бүкіл әлемге танытқан ол Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Бұл киелі Түркістан жері еліміздің рухани орталығы, тарихи жәдігерлермен жер жаһанға танылған көне шаһар тұрғындары елбасының осы өлкеге жасап отырған қамқорлығына разы. Біз елбасының қамқорлығын айрықша сезініп отырмыз. Бүкіл түркістандық мұғалімдер елбасыға дауыс береміз және елбасының жасап жатқан игілікті істерін қолдаймыз. Назарбаевтың кандидатурасын қолдауға Шымкент шаһарының тұрғындары да тас түйін дайын. Өңірдің бүгінгі бет алысы көпке үлгі. Мемлекеттік үдемелі индустриалды бағдарлама аймақтың әлеуетін әлдендіруде. Тұтас бір өндірістік орталыққа айналған арнайы индустриалдық аймақта бүгіннің өзінде 74 миллиард теңгенің 60-тан астам өндірістік жобасы іске асып жатыр. Индустриалдық аймақ біздің президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы болып табылады. Индустриалды аймақтың арқасында қаншама адамдар жұмыспен қамтылып, оңтүстік Қазақстан облысының экономикасы күннен күнге артып келе жатыр. Бұл бөгет 2005 жылы Назарбаевтың тікелей тапсырмасы бойынша тұрғызылған. Ол Арал теңізінің тартылуына жол бермеді. Мемлекет басшысының осы бір ауқымды жобасы толық бір аймақтың гүлденуіне себеп болды. Елбасының сарабдал саясатының нәтижесінде қазір Арал теңізінің бір бөлігі құтқарылып, облыста балық кластері орнатылып жатыр. Газ желісі тартылып, халықтар оның нақты рахатын нәтижесін көріп отыр. Бұның бәрі біздің елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың көреген сарабдал саясатының жемісі. Президенттікке кандидат Назарбаевтың республикалық қоғамдық штабы еліміз бойынша үгіт насихат жұмыстарын жалғастырады. Әсем Изатқызы, Апта Кезер.